Сәлем достар, 6-9 есеп. Мына берілген теңсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын нүктелер жиынын координаталық жазықтықта кескін дегендер дейді. Так, бізде бірінші беріліп тұрғанымыз бұл түзу сызық беріліп тұр. Мынадан y-ті өрнектеп алатын болсақ, y-іміз кіші 0 болады, иә. Мына дәл осылай қала береді, x квадрат плюс y квадрат кіші 4-тен. Бұл бізде беріліп тұрған, кіші 1-ден деген, 1-ді ауыстырып жібергенде плюс 1 болып түседі, иә. Бұл бізде радиусы r-ға, яғни радиусы 2-ге тең шеңберге беріліп тұрған. Яғни радиусын қайдан тауып тұрып, біз 4-тің түбірінен аламыз. 4-тің түбірі бұл 2 болады. Сонда біріншісі бізде түзу сызық, яғни түзу сызығымыз сатын болсақ, y-іміз 1-ден кіші дейді, иә? Мына 1 деген түзу сызықты сызамыз. Таңбаны қараймыз. Таңба бізде қатаң түрде беріліп тұр, иә? Қатаң түрде берілгеннен кейін, сіздер естеріңізде ғой, егер де қатаң түрде кіші үлкен дейтін болса, біз үзік сызықпен сызамыз. Мына 1-ден. Және y-іміз не деді? Y-іміз кіші 1-ден деді. Яғни біз мына түзу сызықтың төменгі жағын қараймыз деген сөз. Y-тан кіші дегеннен кейін мына минус шексіздік қой, y осі бойынша мынау плюс шексіздікке қарай кетеді. Келесі біз шеңберіміз радиусы 2-ге тең шеңберді сызамыз. Яғни мына 1 2 1 2 1 2 1 2 мына нүктелерден өтетін бізде шеңбер. Шеңбердің бізде таңбасы қатаң тоже беріліп тұр. Яғни біз үзік сызықпен сызамыз мына шеңберімізді. Және бұл шеңберіміз не дейді? Шеңберіміз кіші дейді. Яғни кіші дегеннен кейін бұл шеңбердің ішкі жағы қаралады деген сөз. Сонда екеуінің қиылысып тұрған жері қай жер? Мына түзу сызықтан төмен және шеңбердің іші. Мына аралықта қиылысып тұр деген сөз. Келесісін көрейік. Келесі екіншісі бізде y-іміз үлкен немесе тең 0-ден дейді. Және x квадратым плюс y квадратым кіші 5-тен дейді, иә? 5-тен дейді. Так, y-іміз үлкен немесе 0 дегеніміз бұл 0 оси ғой, яғни мынау ғой. Мынадан үлкен дегеннен кейін біз, яғни y-тің плюс аралығы қай жақ? Мына жоғарғы жағы, мына жақтың барлығы деген сөз. Мына жақтың барлығы. Келесі, мына жерде шеңбердің радиусы, сұрайым. 5 деп тұр ма? 5-тің түбірін шамамен табамыз қазір. Қанша болатын 5-тің түбірі? Так, 2,2 дейді, иә? Шамамен 2,2 деп алайық. Радиусы сонда мына 1 2 2,2 мынау дейтін болса, так, мынандай 1 2 2,2 1 2 2,2 дейді. Яғни бізде таңбамыз қандай? Таңбамыз бізде қатаң түрде беріліп тұр. Қатаң түрде берілгеннен кейін біз жаңағы үзік сызық қылып сызамыз. Мына біздің шеңберіміз және шеңберіміз жаңағы кіші 5-тен дейді, иә? Яғни біз ішкі жағын қараймыз деген сөз. Мына аралықты қараймыз деген сөз. Сонда екеуінің қиылысып тұрған аймағы қай жер? 0-ден жоғары және шеңбердің ішінде қиылысып тұр. Мына аралықта қиылысып тұр, иә? Келесі үшінші есебімізді қарайық. Үшінші есебіміз x минус 1 кіші 0-ден дейді. X квадрат плюс y квадратым кіші немесе тең 9-дан дейді. Так, біріншісінен жаңағы өрнектеп алатын болсақ, x-ім менің кіші 1-ден деп көрсетілген. Және x квадрат плюс y квадратым кіші немесе тең 9-дан. Яғни бұл радиусы 3-ке тең шеңбер. Так, бірінші x кіші 1 дегенімізді жазып алайық. Яғни x оси бойынша 1 дегеніміз мына жер қой, мына жерден вертикально кетеді. Так, бізде таңбамыз қатаң түрде беріліп тұр. Яғни сондықтан біздің сызығымыз үзік сызық болып келеді. Мына жақтан үзік сызық. Так, енді кіші 1-ден деп тұрса, яғни x осінің плюс минус жағы жақ, кіші жағы деген мына жақ, минус шексіздік деген мына жақ, плюс жақ. Яғни біз мына аралықты аламыз деген сөз. Мына. И шеңберімізді жазамыз. Шеңберіміз бізде 3 деген радиустан өтеді. Так, 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Таңбамыз қатаң емес, то есть қатаң емес. Яғни біздің сызығымыз үздіксіз сызық болады, иә? Так, енді бізде не дейді? Кіші немесе тең дейді. Яғни тағы да шеңбердің ішкі аралықтарын қараймыз деген сөз. Мына аралықты. Сонда екеу қай жерден қиылысты? Екеу мына 1-ден баста, 1-ден минус шексіздікке қарай, и шеңбердің ішінде. Мына жерде қиылысып тұр үшеуі, иә? Так, келесі төртінші есепті көрейік. Төртіншісі x плюс 1 үлкен немесе тең 0-ден дейді. X квадрат плюс y квадратым кіші немесе тең 16-дан
болу керек дейді. Біріншісінен жаңағы x-ті өрнектеп алайық. Сонда x-ім үлкен немесе тең -1-ден болады. Бірді шығарып жібереміз соңға. X квадратын плюс y квадратым кіші немесе тең болу керек 16-дан дейді. Жарайды. Так, x-ім -1-ден өтеді дейді. Міне -1-ден таңба қатаң емес, сондықтан менде үзіксіз сызық болады, яғни түзу сызық болады. И нағыл дейді, менде x-ім үлкен дейді. -1-ден үлкен болу керек дегенге мен плюс шексіздікке қарай кетемін. Міне былай қарай кетемін. Так, содан кейін бізде мына жерде радиусы 4-ке тең болып тұр ғой, 16-ның түбірі 4. Яғни радиусы 4-ке тең шеңберді сызамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Так, біздің таңбамыз қатаң емес, сондықтан бізде жаңағы үздіксіз сызық болады. Так, мынандай шеңбер. Және таңбамын не дейді? Мен 16-дан, яғни 4-тен кіші болу керек дейді. Значит, мен шеңбердің ішкі жағын алам деген сөз. Так, сонда екеуінің қиылысып тұрған аймағы қай жер? Мына 1-ден бастап, то есть -1-ден бастап, шеңбердің ішкі аймағында осы аралықта екеуі қиылысып тұр деген сөз. Келесі 5-шісі. Y плюс x кіші 0-ден дейді. Кіші 0-ден x квадрат плюс y квадрат кіші немесе тең 1-ден дейді. Бұл жерде y-ті x арқылы өрнектейміз, яғни y-іміз кіші x-ті 10-ға шығарып жіберетін болсақ, -x болып шығады. X квадрат плюс y квадрат кіші немесе тең 1, бұл жаңағы радиусы 1-ге тең шеңбер шықты. Так, мынау бізде түзу сызық. Мына жерде біз таблица құрып керек емес, бірден мән беріп орнына қоя берейік. Яғни x-қа 0 беретін болсам, y-імде 0 деген саннан өтеді. X-қа мысалға плюс 1-ді беретін болсам, y-ім -1-ге тең болады. Яғни мынаған 1-ді беретін болсам, алдындағы минус болып кетеді. Сонда y-ім -1-ге тең болады. Түсінікті ғой? Так, и x-қа мысалға -2-ні дегенді берекші, например, -2 деген сан беретін болсақ, но получается алдына минус бар, еще плюс -2 деген сөз ғой. Сонда бұл бізде плюс 2-ге айналып кетеді, дұрыс па? Сонда y-ім менің плюс 2 деген санға тең. Міне. И мына уже біздің түзу сызығымыз көрініп тұр. Таңбамыз бізде қатаң, сондықтан бізде үзік сызықпен сызамыз. Міне біздің графигіміз шамамен осылай өтетін болады. Так, и бізде шеңберіміз бар. Шеңберіміздің радиусы 1-ге тең, міне 1-ге тең. Таңбамыз қатаң емес, яғни бұл бізде үзіксіз сызық болады. Біз қарамай кетіппіз ғой, жаңағы y кіші -x дейді, яғни бұл аралықты қарайды деген сөз, бұл бізде жоғары қарай аралықты қарайды. Яғни біз қалай оны тексере аламыз? Любой бір мәнді беріп көрейік. Мысалға x-ім 2-де, y-ім 3 деген бір нүктені беріп көрейікші. Мысалға x-ім 2-ге тең, y-ім 3-ге тең дейді. Мына 2-де 3 деген нүктені беріп көрейік. Содан кейін біз бұны орнына қойып көреміз. Мысалға y-тің орнына 3 деген мәнді қоямыз. Кіші минусы бар алдында, x-тің орнына 2 деген мәнді қоямыз. Сонда кіші емес. Бұл бізде орындалмай тұр. Яғни, так, мен қателесіп кеттім, мұнда ол мына жақ емес, төменгі жақты қарау керек. Яғни бұл мына жақта жату керек. Мәндер жиыны мына жақта жату керек. Так, бұны тағы бір тексеріп жіберу үшін, мысалға, x-қа -2-де, y-ге -1 деген мәнді беріп көрейік. К примеру, мысалға, мынау -2-де -1 деген мәнді беріп көріп, тағы бір тексеріп көрейік, на всякий случай. Яғни y-тің орнына -1-ді қоям, x-тің орнына, кіші, алдында минусы бар, и жақшаның ішінде -2. Сонда мынау менде -1 кіші, екеу плюс болып кетеді, минус пен минус, сонда плюс 2-ден деген мән шықты. Яғни бұл дұрыс қой, орындалып тұр ғой. 2 деген -1-ден үлкен деген сөз ғой, дұрыс қой. Значит, ол действительно мына төменгі жақты қарап жатыр деген сөз. Так, енді бұл бізде түзуіміздікі. Шеңберіміздікі, шеңбер кіші немесе тең 1-ден дейді, кіші немесе тең 1-ден дейді, яғни шеңбердің ішінде жатыр деген сөз. Бұл тағы да шеңбердің ішін сызам. Сонда менде екеуі қай жерден қиылысып тұр? Бұл тағы да шеңбердің ішінен қиылысып тұр. Мына түзуден төменгі жақта және шеңбердің іші бойынша қиылысты. Так, бұл 5. Енді 6-ны шығарайық. 6-да y -x үлкен немесе тең 0-ден x квадрат плюс y квадрат кіші немесе тең 4-ден дейді. Так, бұл жерде тағы да y-ті x арқылы өрнектеймін. Y үлкен немесе тең демде, x-ті 10-ға жіберемін. Сонда плюс x болып жетеді. X квадрат плюс y квадрат кіші немесе тең, бұл радиусы 2-ге тең шеңбер шықты, тағы да. Так, y үлкен x дегенді біз
салайық. X-қа 0 берсем, Y-ім 0 деген нүктеден өтеді. X-қа 1-ді беретін болсам, Y-ім де 1 деген нүктеден өтеді. X-қа мысалға -2-ні беретін болсам, Y-ім де -2 болады, иә? Яғни, Y тең деген сөз ғой. Мынаны сіздер былай қараңыздар. Y тең болады, X деп қараңыздар. X-қа не бересіз, Y соған тең болады. Мына, яғни менің түзуім былайынан кетіп жатыр. Таңба бізде қатаң емес. Сондықтан менде үздіксіз түзу сызық болады. Мына мынандай сызық болады. Так, теперь Y-ім үлкен деді X-тан. Бұны біз анықтау үшін тағы да мән беріп көрейік. Любой бір мәнді берейік. Мысалға, X-ім -1-де, Y-ім 2 деген мәнді беріп көрейік. Мына нүктені берейік. Яғни X-ім -1, Y-ім 2 деген мәнді беріп көреміз де. Көрініп тұр ғой, соны тексереміз. Значит, Y-тің орнына мен 2-ні қоям. Үлкен немесе тең деген таңбаны қоям. X-тің орнына -1-ді қоям. Так, тексереміз. 2 -1-дан үлкен ба? Я, үлкен. Значит, дұрыс. Бізде мына жоғарғы жақты қарап жатыр деген сөз. Бәні алдыңғы немен кішкене не істеп араласып кетіп жатыр. Так, енді мына шеңберіміз сызып алайық. Шеңберіміз радиусы 2-ге тең шеңбер, яғни бұл бізде таңбамыз кіші немесе тең қатаң емес, сондықтан бұл да үздіксіз сызық болады. Так, и кіші деп тұрғаннан кейін мен шеңбердің ішкі жағын қараймын деген сөз. Так, сонда менде қай жері қиылысып тұр? Екеуі қиылысу мына жерде, иә? Мына сызықтан жоғары және шеңбердің іші. Мына аймақ қиылысты. Түсінікті ғой, иә? Так, соңғыларын шығарайық. 7-ші есеп. Y плюс 2x 2x үлкен немесе тең 0-ден дейді. X квадрат плюс Y квадрат үлкен немесе тең 9-дан дейді. Так, мына жерде Y-ті өрнектеп алатын болса, үлкен немесе тең 2x-ті 10-ға шығарып жіберсек -2x болып түседі. Мына жерде x квадрат плюс Y квадрат үлкен немесе тең 9 деп оны әзірге жазып қоямыз. Так, мынау түзу сызыққа біз мәндер берейік сразу. 0 беретін болсам, Y-ім 0-ге айналып кетеді. X-қа 1-ді беретін болсам, 1-ді қойсам, Y-ім -2-ге тең болады. -2-ні 1-ге қойсам, -2 болады. Значит, ол мына жер деген сөз. Так, X-қа мысалға -2-ні беріп көрейік. -2-ні беретін болса, -2 көйтсем, +4 болып кетеді. Яғни ол мына жерде жатыр. Таңба қатаң емес, сондықтан менде үздіксіз сызық болады. Түзу сызық. Так, и енді менде Y-ім үлкен деп тұр, иә? Любой бір мәнді берейік. X-қа 1, Y-ке мысалға 2 деген мына нүктені беріп көрейік. Значит, менде X-ім 1, Y-ім 2 деген нүктені береміз де, осы мәндерді орнына қоямыз. Y-тің орнына 2-ні қоям, таңбаны қоям. Үлкен немесе тең -2 көбейтілген 1 дем. Сонда мына 2 үлкен немесе тең -2 деген мән шықты, иә? Дұрыс қой, бізде 2 бізде -2-ден үлкен. Яғни, мынау менде мына аралықта қарап жатыр екен. Значит, мен мәндер жиыны, то есть нүктелер жиыны мына аралықта жатыр деп көрсетемін. Так, енді менде радиусы 3-ке тең шеңберді сызуым керек. Мына 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Так, таңба қатаң емес. Значит, менде үздіксіз сызық болады. Мынандай. Так, бұл жерде менің шеңберім не дейді? Менің шеңберім айтады. Үлкен болу керек дейді 3-тен. Яғни 3-тен сыртында жатыр дейді, иә, мына шеңбердің. Яғни бұл барлық мына аймақ болады. Шеңбердің сырты болады. Барлығын қамтиды. Мына. Тек шеңбердің ішін қамтымайды. Мына жақта жатыр деген сөз. Значит, екеуі қай жерде қиылысты? Екеуі мына жерде қиылысты, иә, шеңбердің сыртынан қиылысты. Мына аймақтан қиылысты. Соңғы 8-ші есеп. Y -0,5 x кіші немесе тең 0, x квадрат плюс Y квадрат үлкен немесе тең 16 дейді. Мына жерде Y-ті өрнектеймін, кіші немесе тең 0, -0,5-ті 10-ға шығарсам, плюс 0,5 x болып шығады. X квадрат плюс Y квадратым үлкен немесе тең 16-дан, бұл радиусы 4-ке тең шеңбер. Мына жерге мән берейік. X-қа 0-ді беретін болсам, Y-ім де 0-ге тең болады. X-қа 1-ді беретін болсам, Y-ім 0,5-ке тең болады. Үлкендеу мәнді берейікші, мысалға 4 деген мәнді берейік. X-қа 4-ті беретін болсам, Y-ім 10-ның жарысы 2-ке тең болады. Мынандай. X-қа мысалға -4-ті беретін болсам, Y-ім -2-ке тең болады. Мына. Так, таңба қатаң емес, значит, менің түзуім
сызығым түзу сызық болады. Енді y-ім кіші деді, иә, любой мәнді беріп көреміз. Мысалға, x-ім 2-де, y-ім -3 деген любой бір нүктені бере салайық. Яғни, бұның координатасы менде қандай? X-ім 2, y-ім -3 дейді. Так, осыны аламын да мынаған қоя салам. Y-тің орнына -3-ті қоям, таңбаны қоям, кіші немесе тең 0,5 көбейтілген 2-ден. Так, -3 кіші немесе тең 1-ден. Действительно, солай ғой, бір бізде -3-тен үлкен. Дұрыс, бұл бізде орындалып тұр. Яғни, мына нүкте дұрыс тұр. Дұрыс тұр дегенде, ол мына жақты қарайды деген тұр сөз. Осы жақта жатыр деген сөз. Яғни, біз былай сызамыз. Так, шеңберді салайық. Шеңберіміздің радиусы 4, 1, 2, 3, 4. Так, 4 мұны, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 мұны. Қайда кетті жаңа 4. Так, таңбамыз қатаң емес. Мынандай шеңбер. Шеңберім не дейді? Менің шеңберім айтады 16-дан, яғни 4-тен, радиусы 4 қой, жаңа 16 деген 4-тің квадраты деген сөз ғой. Осы 4-тен сыртында жату керек дейді. Бұл үлкен дейді одан. Мына ішінде емес сыртында қарау керек дейді. Яғни мен шеңбердің сыртын қарайым деген сөз. Мына екеуін қиылысқан аймағы. Мына жерді қарайым, сыртын қарайым. Сонда екеу қайдан қиылысты? Екеуі мына түзу сызықтан төмен шеңбердің сырты, мына аймақтың барлығында қиылысты.